Ал видео бастамастан бұрын, достар, сендерге Хантер KZ деген баланы. Короче, сендер бұл арнаның, короче, сендер бұл арнадан Майнкрафтта, Майнкрафт туралы видеолар көре аласыңдар. Сендер подписаться деген қызыл кнопканы басыңдар және колокольчикті басып қойыңдар. Сонда сендер оның әрбір видеосын жібере алмай көресіңдер. Міндетті түрде тіркеліп, Б деген видеосына кіріп, Динодан келдім кетіңдер. Ал біз видеомызға кеттік. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Дино. Короче, бүгін мен сендерге бір кішкентай ғана видео көрсетемін. Короче, неге менде, короче, бүгін бізде кішкентай ғана видео болады. Ал енді сен осы видеоға кішкене тез тез лайкыңды басып таста. Енді кішкене тез тез лайктарыңды басып тастаңдар. Енді, короче, лайкыңды бастың ғой, иә? Бол, бас, бол, бас, бастың ғой, иә? Все, онда біз кеттік ол видеоға. Так, короче, достар, мен сендерге бұл видеода не айтқым келді деп ойлайсыңдар? Короче, мен сендерге, достар, бұл видеода мен кішкентай ғана видео болады дедім. Сендерге бұл видеода мен, короче, енді менде, достар, короче, мен сендерге өзім жайлы толық мәліметтеме, не дейді, короче, мен сендерге өзім жайлы толық, YouTube каналым жайлы бірдеңе айтқым келіп отыр. Короче, достар, енді менде вообще YouTube каналымда енді менің андай превьюларым, білетін шығарсыздар, превьюны, позалар, короче, сол жақтағы позалар және де имиджім бәрі слитый екен. Но иә, мен жақында бір ғана ава ауыстырған болатын. Ол ава енді өз скинімен жасалған, ол да слит емес. Но мен, достар, қазір көрдіңдер, жаңа мен видеоның басында бір көк скинмен шыққан. Енді үйрене алмай, үйренісе алмай қалған шығарсыздар. Ол, достар, менің көзім үйреніп кетті уже, өзім біраз ойнап. Иә, короче, бұл жаңа скин, короче, жаңа имидж болады скоро бізде. Енді іші слит заттар болмайды, енді өте кереметтей, бәрі өз орнымен, короче, өз орнымен. Біз енді сапалы, яғни каналымда мен сапалы сендер превьюлар, короче, иә, әртүрлі превью емес, бір нормальный превью көре аласыңдар. Енді және де, достар, мен видеолар мен бір соңғы бір 4 күннен кейін, 5 күннен кейін шығатын, шығып жүр. Ал оның алдында менде видеолар өте ертерек шығатын, сразу бір күннен кейін немесе 2 күннен кейін шығатын. Ал менде қазір видеолар 4-5 күн арасында енді жылжып кетіп жүр. Енді сендерден кешірім сұраймын. Енді мен сол үшін кешірім сұраймын. Енді басқа не айту, басқа енді түк қалмаған сияқты айтатын. Короче, сендерге айтатыным енді, короче, осы видеоға енді давайте лайктарың басып тастаңдар. Енді бізде скоро жаңа имидж, жаңа заттар болады. Және мен скин туралы айтып кетейін. Мен бірінші скинді көрдіңдер. Короче, скин қол осындай, первый лицеде былай қол күшті болып көрінеді. Иә, енді солай. Ал енді сендерге жаңа бірінші лицада көріп алған шығарсыңдар видеоның басында. Сендерге енді былай да көрсете салайын. Так, міне, өзін былай да, міне, алдынан қарасаң, өте әдемі да скинім. Так, бүйтіп, короче, өте әдемі скин, короче, өзіме ұнады. Короче, осындай көк скин. Енді сендердің бас бұған түрлерің, ей, түрлерің деп ғой, көздерің үйренбейтін шығар енді, білмеймін. Енді арты осындай, міне, арты, арты, артында түк жоқ енді. Ой, ой, арты осындай, міне. Так, ал енді, короче, енді, достар, сендерге айтарым: менің каналымнан активті нормальный көтеріп жүріңдер. Скоро видеолар енді өз орнымен шығатын болады. Енді скоро жаңа видео күтіңдер. Енді видеоларда смело көп лайктарыңды жинап тастап жүрсіңдер. Иә, сіздерге рахмет. Тағы да біраз лайктарыңды жинап тастаңдар. Енді жаңа айтқанымдай, короче, каналда енді дұрыстау заттар болады, енді бәрі ретімен болады дегендей ғой, короче. Және де менің каналыма 300 подписчикке жақындап қалыпты, почти 300-де болып қалған шығар уже мен видео түсіріп жатқанда. Давайте соған бір. Және, достар, скоро менде конкурс болайын деп жатыр. Если че, спонсорға ертеден алып қойыңдар. Уже приздары ойластырып қойдым мен уже, приздарын не береді екенімді. Короче, сендер соған ВК-дан жазсаңдар болады спонсорға алуға. Енді ол, достар, енді мен осымен барлығын айтып біттім деп ойлаймын. Енді дұрыстап тұрып айттым деп ойлаймын. Жаңа видео шықпағанның себебі мен жаңа имидж бәрін жасатып, короче. Дұрыстау бір видеоға идея таусылды дегендей, короче, соның бәрін ойластырып жүрген болатын, иә. Ал енді, достар, біздің осымен енді бүгінгі қысқаша ғана, қысқаша болғанда, көп болып кетті ол видео. Короче, бүгінгідей осы видео, осымен видео аяқталды. Давайте осы видеоға бір, давайте бір қалаған лайктарыңызды жинап тастаңдар. Енді бұған онша көп лайк сұрамай ақ қояйын, иә. Енді қалаған бір лайктарыңды жинап тастаңдар өздеріңе ұнаған, короче, солай. Ал енді, достар, давайте, сіздермен болған бұл мен, Дино. Амандықта жүздескенше, всем пока пока.